Армысыздар, аса құрметті қонақтар, оқытушылар және де студенттер. Жаңа жылдың басындағы жақсы жаңалықтардың бірі бүгін міне Санжар Жаппарұлы Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті мен Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы арасында достық қарым-қатынас ынтымақтастық меморандумын ұзарту мерекелік іс-шарасына жиналып отырмыз. Қазақ ұлттық өнер академиясы еліміздегі өнер саласының талай майталман өнер иелерінің білім алған үлкен білім ордасы болып табылады. Бірі адамжан дүниесіне терең ой, ләззат сыйласа, ал бірі өз сырқаттарына ем іздейтін жандар. Қай жағынан алып қарасаңыздар да барлығы адамдар үшін қызмет етеді. Екі көшбасшы жоғарғы оқу орны арасындағы достық қарым-қатынас бұдан былайғы уақытта да екі жақты дами беретініне сеніміміз мол. Достық мерекелік іс-шарасына қош келдіңіздер. Қош келдіңіз достар, достығымыз нығая берсін. Қуаныштымыз, бізімді мынау тек Жүргенов атындағы академия мен Санжар Асфендияров атындағы Қазақтың ұлттық медицина университетінің ортасында бір үлкен жақсы алтын көпір деп айтамыз ба, сонда бір үлкен көпір салынып жатқан күн, сондықтан сол күніміз құтты болсын. Кеше ғана баламыз айтып жатыр, жастар жыл деп жарияланып жатыр. Медицина университетінде өнер академиясында бір ғана мақсатпен жұмыс жасайды, сол кешегі елбасы үлкен алдымызға мақсат қойған жас маман дайындау. Елімізге білікті кәсіби толыққанды мамандар дайындау. Сондықтан біз өте қуаныштымыз. Жастарға елбасымыз кеше үлкен-үлкен міндеттемелер қойып отыр. Сіздермен құрдас, сіздермен замандас жігіттер кеше аграрлық сала бойынша, өнер саласы бойынша, ғылым саласы бойынша өздерінің жобаларын ұсынып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, болашақта да осы біздің Қазақстанның медицина саласын әлемдік кеңістікке, еуропалық стандарттарға сай, кәдімгі нағыз мамандар осы отырған залдағы жастар сіздердің орталарыңыздан шығып, сіздермен біздер бір жұмыспен айналысамыз. Мен осы үшін айтып жатырмын ректорымыздарға, адам тану деген мәселемен айналысамыз. Біз рухани шығармашылық тұрғыда айналысамыз адам танумен. Ал сіздер медициналық ғылыми тұрғыда айналысасыздар. Сондықтан бәрімізді біріктіретін үлкен, ол сол елбасы айтқан ең бастысы қоғамның капиталы ол адам. Біз сол адамды рухани жағынан емдейтін болсақ, оған шығармашылық импульс беретін болсақ, сіздер сол адамның ары қарай саулығының жақсы болуына, жалпы ұлттың саулығының жақсы болуына қызмет етесіздер. Сондықтан мен ойлаймын, мына жұмысымыз біздің ары қарай жалғасады. Талғат Сейітжанұлымен біз ары қарай тағы пікірлесеміз, әсіресе шығармашылық бағытында. Бүгінгі өнер академиясы мен біздің келісімшартқа қол қойғанымыз біздің болашағымызды, сіздің алдағы жастарымыздың, ұрпағымыздың алғалай осы өнерге бауын, өнердің өнер қанын немесе жалғастыру деп есептеймін. Онымен қатар сіздер білесіздер, өнер адамы асқар талдай, аққан бұлақтай жүректері сезімтал болады. Олардың ең бір керемет өнерлері осы біздің Асфендияров ұлттық университетінің сахнасында болса деген ниетпен де осы Асхат Максимұлының тілегімен бірге осы біздің сахнамызда бірге болсақ деген осы тілектесіміз. Өйткені біз үшін өнер деген ол асқар талғай. Өнермен бірге өскен адам ол әрқашан сезімтал, нәзік немесе ақ қағаздай керемет, кішіпейіл, таза болып келеді. Сондықтан сіздерге тілейтінім осы өнер университетінің академиясының түлектері отыр деп ойлаймын. Барсыздар ғой. Біздің университеттің түлектері бүгін мына Сәкен ағаларыңыз сіздерге концерт береді. Мен ойлаймын осы өнер адамдарының
сіздерге берген мейірмандығы өздеріңіздің жүректеріңізде толық керемет сезімталдықпен сезініп, өздеріңіздің өнерлеріңізді, талаптарыңызды оятады деп ойлаймын. Сондықтан Асхат Максимович, сізге көп-көп рахмет. Мына бүгінгі қол қойған біздің осы меморандумымыз ары қарай өзінің ісін басуға немесе ары қарай өзінің жұмысын жасауға күшімізді береміз деп ойлаймын. Онымен қатар біздің студенттер осы өнерге жақын болса деген тілегіммен бірге болады ғой. Сіздерге көп-көп рахмет. Құрметті студенттер, құрметті әріптестер, мен өнер академиясы үшін бір дүп қол шапалақ. Кетті. Дәмеш апай біздің осы терапия кафедрасының доценті болған Темірбек ағамыздың жұбайы, жан жұбайы. Ол кісі де репрессияға түскен 2007 жылы өзінің бас бостандығын алып осы біздің университетте пенсияға дейін, пенсиядан кейін осы университетте ғылыми қызметін атқарып, елге қызмет, дәрігерлік қызметін атқарған адам. Сондықтан Асхат ағаларымыз дұрыс айтып отыр. 20 бала жас бала болса, ер жігіттер, біздерде қыздар, мүмкін сіздерде осы Темірбек ағамыз бен Дәмеш апамыз сияқты ерлі зайыпты керемет қазақ елі отауын тұратын бірге тасып алатын бір азамат боласыздар. Кеше елбасы айтқандай, өздеріңіз естідіңіздер, өздеріңіз болдыңыздар. Ең бірінші осы жанұядағы тәрбие. Бұл жанұядағы тәрбие тек қана ата мен шешенің өнері емес. Өнер қатар мына халықтың қалаулы жас жігіттері, халықтың сүйікті өнерпаз адамдарының өнерге көрсеткен сіздерге үлгілері де ол сіздерге үлгі болады деп есептеймін, тәрбие болады деп есептеймін. Сондықтан мына бүгінгі музарт тобының концерті сіздерге өздеріңізге мына Сәкен ағаларымыз әдейі алып келіп отыр. Осы жастар күні кеше ресми түрде басталды. Бүгін жастар күнін осы өткізу үшін сіздермен бірге мына Асхат ағаларымызбен бірге осы жастар күнін ашып, біздер өнер академиясы мен біздің университеттің арасындағы қарым-қатынастың жоғарылауына, оның өркендеп дамуына, оның буынының қатаюына біздер өзіміз үлес қосамыз, бірақ сіздердің арқаларыңызда. Сондықтан мына елбасы айтқандай осы өнер арқылы өзімізді тәрбиелеп, өзімізді өсіріп, мына қазақ еліне еңбек етуге сіздерге тілектеспін. Өнерлеріңіз сіздің болсын. Қайырлы күн, ханымдар мен мырзалар, заманымыздың зиялылары, ұлағатты ұстаздар, қымбатты шәкірттер, ата-аналар, қымбатты студенттер, білімнің қия жолында талмай ізденіс үстінде жүрген шәкірттерімізге мықты денсаулық тілейміз. Ұлағатты ұстаздарымызға Алла тағала барлық жақсылық нәсіп етсін дейміз. Сіздерді осы таусылмайтын, кімге бөліп берсең де ортаймайтын сондай пайдалы әлім-біліммен сусындатсын деп шын жүректен тілектестігімізді білдіремін. Рахмет сіздерге. Шын жүрегімізге қуанышты екенімізді білдіреміз. Барлығын ресми түрде сахнада осы ынтымақтастық меморандумын ұзарту туралы келісімге қол қойды. Сол орайда сіздермен үлкен шығармашылық байланыста боламыз деген ниеттеміз. Қазақта сөз бар, жалпы ұлы халықтан сөз артылмаған ғой. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді дейді. Ойланшы, не деген ұйқастық, не деген операция, не деген пәлсапа жатыр бұл жерде. Сіздер де шығармашылық, рухани байығандарыңызды, біздің де сіздермен қарым-қатынасымыздың нығайған үшін жүрегімізбен тілейміз. Алла тағала мықты денсаулық, күш қуат берсін, пайдалы қалам бірінен. Сөз үшін.